Облысымызда тұрмыстық табысты арттыруға арналған пилоттық жоба бойынша несие алғандар бүгінде тірліктерін тіктеп, еселі еңбектерімен көзге түсіп жатыр. Мәселен, 2020 жылы Тұрар Рысқұлов ауданына қарасты Құмарық ауылдық округіне жоба аясында 797 миллион теңге бөлінсе, қазір шаруалар қаражатты қайтарып та үлгеріпті. Бүгінде аула маңын тиімді пайдаланып, жұмыстарын жандандыра түскен жандар жайында тілшіміз айтып береді. Тұрар Рысқұлов ауданы бойынша пилоттық жоба ең бірінші 2020 жылы дәл осы ауылға енген ауыл тұрғындарына берген тапсырмасына сәйкес 797 миллион 196 мың теңге бөлінсе, оның 600 миллионнан астамына шаруалар мал сатып алған. Соның бірі Аспендер Бүтінбаев, жылқы мен қой алып, мал бордақылау алаңын салып, елді етпен қамтамасыз етуге өз үлесін қосып жатыр. 2020 жылы бастап пилоттық жоба менен 6 миллион қаражат алдым. Содан бастап тірлігімізді жасап атырық. Бір 6 бас жыл қалдым басында. Одан жайлап көбейтіп атырық. Жылына бір 20 шақты жылқы өткіземіз. Аула маңынан салынған мал бордақылау алаңында 100 басқа дейін жылқы мен қой ұсталуда. Ендігі мақсаты сауынды сиырды алып, сүт өнімін де өндіру. Жалпы ауыл әкімінің айтуына қарағанда округ бойынша мал басы 55830 басқа жетсе, мал басының артуына пилоттық жоба жақсы әсер етіп отыр. Яғни осы жобаның ең алғашқы қадамы бізде басталды. Ол 19 жыл мен 20 жылдың басында жүргізілді. Ауылда арнайы ауыл шаруашылық кооперативі құрылды. Оған мүшелікке адамдар кірді. Сонымен бөлік 797 миллион қаражат келді. Ол қаражат 5 бағыт бойынша жаратылды. Өз мақсатында 230 ауыл тұрғыны 2,5% несиемен кредит алды. Және сол қаражатқа түгел бәрі мал алып, қазір ауылда малды бағып, өсіріп, өндіріп жатыр. Бағдарламаның үшінші бағыты бойынша Құмарықта ауыл шаруашылық кооперативі де құрылған. Олар үш трактор соқа саймандарымен қоса қамтамасыз етіліпті. Кооператив құрамына кірген шаруаларға қажетті көмектер көрсетіліп келеді. Елге жағдай жасап, ауыл үшін ауыл іргелерін айдап беру, жем шөпті арзандатып, осы халыққа соларға жағдай жасап, сол тірліктермен қазір жұмыс бастап, мен қазір ремонтымыз жүріп отыр көктемдік. Құдай қаласа енді шөпке дайындалып отырық. Сол халыққа әйтеуір арзандатып осы шөп жауып берсек деп отырық биылға. Кіші кәсіпкерлік те өрістеп келеді. Тұрғындардың бірі көлік жөндеу қызметін көрсетіп жатса, енді бірі ауылдан асханада ашыпты. Бақытжан Советұлы, Руслан Сандыбаев, Айқын Ақпарат.